Біздің Дариға Нұрсұлтанқызы Назарбаева халыққа жаны ашып кешеден бері сөйтіп жүр екен, қажалынып жүр екен, қазақтың қамын ашар, жер мәселесін бір талқылап кетіпті кешегі бір отырыста. Соған риза болдым. Дариға Нұрсұлтанқызы, мен ешқашан күмәнім жоқ еді. Ішінде жаны қазақ иісі бар екен. Ертең ойлаймын, бір жыл, 2 жылдан кейін ол кісі мүлдем ұлтшыл болып кетуі мүмкін. Біздің ұлтшылдардың қатарына қосылмай емес, басқарып кете ма деген ой бар. Және ертең заман өзгергенде, ұлтшылдық көзқарас жеңгенде, ұлтшылдар саяси күш боп билікке келгенде, ұлтшылдар жиналады бір үлкен республика сарайына. Мыңдаған ұлтшыл жиналып, бір-бірін медаль, алғыс хатпен марапаттап жатады. Сол отырыстың президиумда төрағасы болып отыратын Дариға Нұрсұлтанқызы, менің ойымша. Және Бірғаным Айтимова, Гүлжан Қарагөзова, Косарев оған шейін жете ма жетпей ма, бірақ ол да болар. Коммунист партиясы, бәрі сол ұлтшыл болып. Біз барамыз енді оған, әрине қатысуға, біз де барамыз, бірақ бізді кіргізбейді ау деймін. Осы сыртындағы күзетте тұрған, есікте тұрған адамдар бізді кіргізбес. Бірақ біз ұмтылып оған кіргіміз келіп сөйтіп жатқанда полиция шақырып бізді алып кетер. Автозаққа тығып, протокол жазып, что группа молодчиков пыталась прорваться в состоянии наркотического алкогольного опьянения, находясь в отношении них приняты меры административного воздействия ДЭП.